Министрлер кабинетінің отставкаға кету тақырыбын Қазақстан Республикасы президенті жандағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының бөлім басшысы Алуа Жолдыбалиновамен талқыласақ. Алуа серікқызы, қайырлы күн. 2017 жылы Қазақстан Республикасының конституциясына түзетулер енгізілді. Оған сәйкес мемлекет басшысы бұрын өзі жүзеге асырған кейбір өкілеттіліктерді парламент пен үкіметке бөлді. Үкіметтің отставкаға кетуі негізгі заңға енгізілген өзгерістермен байланысты ма? Қалай ойлайсыз? Қайырлы күн. Жалпы негізінен 2017-тегі конституциялық өзгерістерге сәйкес үкіметке жаңағыдай әлеуметтік бағдарламалар жасау, жалпы бағдарламалар мен стратегиялар дайындауда дербестік берілген болатын. Дербестік дегеніміз не? Яғни бұл әрбір өңір, әрбір аймақ, әрбір министрлік жағдай елдегі жағдайды ескере отырып, әлеуметтік сұранысты ескере отырып, экономикалық жағдайды ескере отырып, стратегияны дамытуда немесе бір жоспарлар дайындауда өзінің дербестігіне, яғни оны мемлекет басшысы бекітпейді, яғни үкіметтің өзінің отырысында немесе үкіметтің өзінің талқылауымен бұл бағдарламалар қабылдануы керек. Яғни бұл бәрін жаңа мемлекеттің басшысымен айтумен ғана емес, яғни бұл жерде үкімет өте үлкен дербестік таныту керек. Яғни бұл жерде әсіресе өңірлердегі әкімдер жаңа бюджет талқылауда, бюджетті бекітуде, қаржы мәселесінде, сонымен қатар аймақтағы бір жүзеге асыру бағдарламаларында өздерінің дербестігін көрсете отырып, алғашқы кезде саяси жағынан да, экономикалық жағынан да белсенділік танытып, сонымен қатар дербестігін таныту керек. Сол себептен енді бұл жердегі өзгерістер тікелей жаңағы конституциялық өзгерістерге байланысты деп айту мүмкін емес, бірақ дегенмен президенттің айтуы бойынша енді елбасы бұл шешімді қабылдаған кезде, яғни сол 2017-те қабылданған өзгерістер үкіметтің жұмысында жаңағы тиімді жұмысында жаңағыдай дербестік, белсенділік, кішкене еркіндік дегенді кеңірек қолдануға жаңағыдай мүмкіндігін пайдаланбады деп жаңағыдай өзі қорытындысады. Сол себептен бұл мүмкіндікті, яғни конституцияда бекітілген барлық өкілеттіктерді үкімет сонымен қатар аймақ басшыларды кең тұрғыдан пайдалана білу керек. Мемлекет басшысының шешімі қазақстандықтардың жалпы қазіргі қоғамның көңіл күйімен тікелей байланысты деп санауға бола ма? Жалпы негізінен себебі енді соңғы айларда болған оқиғалардың куәгерлері ретінде бұл мемлекеттік биліктің жаңағыдай қоғамда болатқан өзекті мәселелерге деген бір жауап ретінде немесе қабылдаған қадам. Бірақ енді дегенмен үкіметтің мысалы отставкаға кетуін тікелей тек қана осы елдегі болып жатқан жағдайға байланыстырып қана қарастырмау керек, себебі кез келген үкімет өзіне қойған міндет атқарғаннан кейін ол мысалы отставкаға кетеді. Бірақ дегенмен мынау алдағы болатын үкіметтің басшыларына, үкіметтің құрамына әрине өте көптеген міндеттер қойылды. Ол әсіресе әлеуметтік қорғау, әлеуметтік қамсыздандыру, әлеуметтік басқан кезде қолдауды нығайту. Яғни бүгіндегі осы жаңа үкіметтің құрамында болатын әкім аймақтары, сонымен қатар министрліктердің басшылары бүгінде жаңағыдай осы саясат жаңа бағытына, әлеуметтік саясатқа өте басты назар аудару керек. Бірақ дегенмен кеше ғана елбасы өзі атап өтті, халықпен тікелей байланыс жасап, яғни аймақтағы мәселелерді назарға алып, халықтың сұранысын, халықтың сауалдарын ескере отырып, соның негізінде бүгінде жаңағыдай тиім саясат жүзеге асыру ол бүгінгі басты міндет болады. Яғни бүгінде біз білеміз, электрондық үкімет, кол орталық деген бар, яғни тікелей сонымен қатар басшылар өздері тікелей қабылдау жасайды, азаматтардың қабылдауын жасайды. Оның барлығы бүгінде халықпен қарым қатынас орнатудың мысалы құралдары, тиімді құралдары. Сол құралдарды кеңейту арқылы бүгінде жаңағыдай қоғамдағы мәселелерді түбегейлі білу, сонымен қатар шұғыл және өте тез арада ол мәселеге жауап беру ретінде, құрал ретінде оны тиімді пайдалануға жаңағыдай сондай міндет қойылып отыр. Алуа серікқызы, жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, тікелей байланыста болған Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының бөлім басшысы Алуа Жолдыбалинамен сұхбаттастық. Хабарымызды жалғастырамыз.